Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Металлургия қаласы тағы қара түтінге тұншықты. Экология министрлігі Арселор Митал Теміртау зауытына жоспардан тыс тексеру жүргізеді. Баспана кезегіне қалай тұру керек және қандай мемлекеттік бағдарламаға қатысу қажет. Бұл сұрақтарға тұрғын үй қатынастары бөлімінің басшысы жауап берді. Екінші музыкалық мектепте онлайн үлгісінде халықаралық ғылыми практикалық конференция болып өтті. Шара білім ошағының алғашқы директоры Басылхан Жолымбетовтың 100 жылдық мерейтойына арналды. Экология министрлігі Арселор Митал Теміртау металлургиялық зауытына жоспардан тыс тексеру жүргізеді. Бақылау жұмыстарының себебі ластаушы заттардың рұқсат етілген нормаларынан асып кету дерегінің тіркелгені болып табылады. Өткен жұма, яғни 19 ақпан күні Теміртау тағы қара түтінге тұншықты. Кейін белгілі болғандай, нөмірі 2-ші конвертерде үрлеу кезінде алғашқы газ тазалау пресс-круберінің қабырғаларына жабысып қалған шан опырылып құлаған. Содан кейін пеште балқыту тоқтатылды. Жексенбі күні Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов басшылықпен кездесіп кәсіпорынды тексерді. Ол ең алдымен конвертер цехына барды. Сондай-ақ министр кокс химиялық өндірісте домна пешінде ыстықтай марштау және алюминилеу цехында болды. Кәсіпорын башылығына дереу жаңғырту мен инвестицияны қажет ететін кокс батареяларының жай күйіне назар аудару керектігін ескертті. Бұл цех технологиялық процестің шикізат құрамаларын, сонымен қатар болат өндірісінің барлық негізгі техникалық бөлінісінде қолданылатын кокс газын жеткізеді. Меня интересовало буквально все. Мені барлық нәрсе қызықтырды. Технологиялық модернизациядан бастап стратегиялық жоспарға дейін. Ең бастысы жалақы мәселесі. Комбинаттағы ахуал сондай-ақ әлеуметтік жағдайда біліп қайттым. Біз көп сұрақты талқыладық. Бұл мәселелерді кабинетте отырып та шешуге болатын еді, бірақ мен өз көзіммен көргім келді. Сонымен қатар кокс химиялық өндірісте көргім келді. Бұл да маңызды рөл атқарады. Ал соңғы мәселеге қатысты экология министрі кәсіпорында жоспардан тыс тексеру жүргізеді. Қорытынды нәтижелері арнайы баспасөз мәслихатында жариялануға уәде етілді. Демалыс күндері Қарағанды облысында 22 адам құтқарылды. Соңғы 2 тәулікте өңірде барлығы 15 өрт болды. Соның бірі Теміртауда. Құтқарушылар 14 адамды эвакуациялады. 21 ақпан жексенбі күні таңертең Теміртауда 5 қабатты үйдегі пәтер өртенді. Өрт 2-ші қабатта болған. Кіреберісі түгел түтін басып қалғандықтан құтқарушылар барлық тұрғынды эвакуациялауға шешім қабылдады. Алғашқы әрекеттер тұрғындарды эвакуациялауға және құтқаруға бағытталды. Өртті сөндіру қатты түтінмен және жоғарғы температурамен қиындады. Өрт орнынан 8 адам эвакуацияланды және 6 адам құтқару қалпақтарының көмегімен құтқарылды. Оның ішінде 2 бала 3 үйінді сатымен құтқарылды. Өрт орнында төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамынан 15 адам және 4 бірлік техникасы жұмыс істеді. Алдын ала болжау бойынша өрт оқиғасы электр сымдарының қысқа тұйықталуының себебінен болған. Тек осы демалыс күндерінің өзінде төтенше жағдайлар департаменті 21 рет шақырту болған, оның 15-і өрт сөндіру үшін. Іс-шара барысында 6 адам құтқарылып, 4 бала жалпы 16 адам эвакуацияланды. От тұтанудың негізгі себептері электр жылытқыштар мен пеш жағу кезінде қауіпсіздік ережелері дұрыс сақталмаған. Жыл басынан бері аймағымызда 205 өрт тіркелді, онда 10 адам қайтыс болып, 8-і жарақат алды. Әлемде COVID-19 жұқтырғандар саны 112 миллионға жетті. Ең өкініштісі дәл осы қауіпті індеттен 2,5 миллионға жуық адам көз жұмды. Бұл туралы Халықаралық ақпараттық агенттік хабарлады. Вирус жұқтырғандар саны бойынша көш бастап тұрған елдер Үндістан, Бразилия және ақш. Пандемия Қазақстанда басталғалы бері коронавирустық инфекцияны жұқтырудың 207418 жағдайы тіркелген. Сауыққандар саны 191000. Бүгінгі таңда коронавирустың таралу қарқыны бойынша қызыл аймақта бірде бір облыс жоқ. Тұтастай алғанда бүкіл ел бойынша орташа көрсеткіш Қазақстанды жасыл аймаққа жатқызуға мүмкіндік береді.
Соңғы тәулікте Қарағанды облысында инфекция жұқтырғандар саны 40-қа жеткен, ауыр індеттен 31 адам сауыққан. Өңірде белсенді вакцинация әлі де жалғасуда. Бүгінгі таңда 1468 адам екпе алған. Сонымен қатар вирустың жаңа штамының анықталғанын Жапония билігі растады. Індет 100-ге жоқ пациентте табылды. Жергілікті ғалымдардың айтуынша, коронавирустың бұл нұсқасы шетелден келген. Алайда Ұлыбритания мен оңтүстік Африкада бұрын жазылғандардан өзгешерек. Жаңа штамдардың пайда болуы бүкіл әлемде басталған жаппай вакцинация бағдарламаларының тиімділігіне қауіп төндіреді. Германияда жұқпалы британдық мутацияның тез таралуына байланысты келесі шектеулер қойылады. Екі апта бұрын Германияда коронавирустың британдық нұсқасымен инфекциялардың үлесі 6% аз болса, қазір бұл көрсеткіш 22% асады. Осылайша ауруды жұқтырғандардың саны апта сайын екі есе артатын болады. Ағнет Пазылова, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарда баспана алу үшін 4000-ға жуық тұрғын кезекте тұр. Бұның барлығы жетім балалар мен көп балалы отбасылар. Сонымен кезекке қалай тұру керек және қандай мемлекеттік бағдарламаға қатысуға жет. Бұл сұрақтарға тұрғын үй қатынастары бөлімінің басшысы жауап берді. Ұлы Отан соғысының қатысушылары, көпбалалы отбасылар, жетім балалар, халықтың әлеуметтік осал топтары және тағы басқалары кезекке тұру мен мемлекеттік баспана алуға құқылы. Жалпы тұрғын үй 14 санат бойынша беріледі. Бағдарламаға қатысу үшін тиісті құжаттарды тапсыру арқылы үдерісті жеделдетуге болады. Сіздер егер де қандай да бір санатқа жататын болсаңыз, халыққа қызмет көрсету орталығына барасыздар, құжаттар тапсырасыздар, екі кезекке тұруға құқылысыздар. Қазіргі таңда бізде бағдарлама Жұлдыз банк арқылы жүріп жатыр, шаңырақ бағдарламасы, одан кейін бақытты отбасы бағдарламасы болады, одан кейін 7-20-25 бағдарламалар арқылы үй беріліп жатыр. Именно кезекте тұрған азаматтарға. Осылайша үй алуға мүмкіншіліктеріңіз бар. Қаражат бөлінген кезде бақытты отбасы бағдарламасы бастау алады. Оған тек 3 санат қатысалады. Олар көп балалы аналар, толық емес отбасылар және мүгедек баласы барлар. Бұдан бөлек шаңырақ пен 7-20-25 мемлекеттік бағдарламалар іске қосылған. Егер де сіз кезекте тұрсаңыз, бізде қарамды ең бірші бұл жерге кезекке тұру керек. Кезекке тұрғаннан кейін сіз бағдарламаға қатысып үй алуға мүмкіншілігіңіз бар. Сіз бүгін кезекке тұрып жарты жылдың ішінде үйлі болуға құқылысыз, бірақ та бағдарлама арқылы. Бағдарлама дегеніміз ол Жұлдыз банк арқылы береміз үйді. Ол шаңырақ бағдарламасы, бақытты отбасы бағдарламасы, 7-20-25 бағдарламасы бойынша. Сондықтан очередьте тұрсаңыз, қатысып үй алуыңызға болады. Биылғы жылдан бастап заң бойынша құжатты қабылдайды Жұлдыз банк. Ол кісілер бізге айтты, не осы ақпан, не наурыздың басы ақша бөлінеді. И ол кісілер хабарлама береді. Ол хабарламаның сіз қарап отырыңызға болады Жұлдыз банктің сайтынан. Осы жақын арада ақша бөліну уже басталады. Сондықтан өткізіп алмаңыздар. Жұлдыз банктің сайтына тіркеліңіздер. Біздің әкімшілік сайтына тіркеліңіздер. Олар қалай объявление береді, біз сол объявлениені продублировать етеміз. Сол кезде сіздер көріп сол бағдарламаға қатысу керексіздер. Құжатты уже акимат қабылдамайды. Құжатты қабылдайды Жұлдыз банк бақытты отбасы бойынша. Баспана онайшылықпен берілмейді, ол үшін қандай да бір санатқа жатуыңыз керек және бағдарлама арқылы кезекке тұру міндетті. Сондай-ақ барлық тиісті құжат жіті тексерледі. Ал бұрын меншігінде болған үй сатылып кетсе де 5 жыл күтуге тура келеді. Заңда жазылған, сіз халыққа қызмет көрсету орталығына барып справкалап шығуыңыз керек. Сіздің атыңызда ол үй болды ма, болған жоқ па? Егер де ол үй сіздің атыңызда болып, сіздің атыңызбен сатылатын болса, әрине онда 5 жыл тосу қажет. Ол заңның нақты қойылған талабы. 5 жыл өткеннен кейін сіз кезекке тұруға құқылысыз. Бүгінгі таңда 3000-нан астам жетім балалар өз үйлерін күтуде. Бірден 40-шы орынға дейін кезекте тұрған адамдар осы жылы пәтер алу мүмкіндігіне ие. Тұрғын үйге қатысты қандай да бір сұрақ пен мәселеңіз болса, жұмыс күндері сағат 17:30-да қалалық әкімдіктің 1-ші қабатындағы Опен Қарағандыға жүгіне аласыз. Айжырқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Облыс әкімі Женіс Қасымбектің халықпен есепті кездесуіне мыңға жуық сұрақ пен өтініш келіп түсті. Кездесу 3,5 сағатқа созылды. Биыл карантиндік шектеулерге байланысты онлайн режимде өтті. Бірақ соған қарамастан тұрғындар көкелерінде жүрген сауалдарын қойып, мың мұқтаждарын жеткізді. Есепті кездесуге түрлі байланыс арналар арқылы барлығы 986 сұрақ пен өтініш келіп түскен. Ал тікелей эфир кезінде аймақ басшысына 92 адам жүгінді. Облыс әкімі барлық мәселе назарға алынып, біртіндеп шешімін табатынын жеткізді. Есеп беру кездесуінен кейін Жеңіс Қасымбек азаматтарды жеке мәселелер бойынша қабылдады. Оған 20 адам келді. Негізінен қала тұрғындары коммуналдық және әлеуметтік мәселелерді шешуге ықпал етуді сұрады. Қоғамдық сипаттағы өтініш де болды. Мәселен, сұрыптау стансасының тұрғыны балаларға қазақ тілін үйрену бойынша тегін курстар ашуды сұрады. Қабылдауға басқарма басшылары қатысып, әр мәселе бойынша облыс әкімі тапсырма берді. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Екінші облыстық балалар музыкалық мектебінде Қарағандының музыка мәдениеті өткені мен бүгін атты ғылыми тәжірибелі конференция ұйымдастырылды. Шараға онлайн режимде ТМД елдері мен алыс шетелдердің жетекші профессорлары қатысты. Екінші балалар музыка мектебі 1948 жылдан бері жұмыс істейді. Бұл қаладағы ең көне музыкалық білім беретін мекемелердің бірі. Мектеп еліміздегі ең үздік білім ордасының бірі болып саналады. Наша школа осуществляет следующие проекты. Біздің мектепте түрлі жобаларды қолға алып жатырмыз. Мысалы, біз біргеміз, өнер ілімін отбасыңнан баста, тағы бірнеше жоба бар. Бүгінгі конференцияға жоғарғы оқу орындарының білікті оқытушылары мен профессорлары, ТМД-да және шетелдегі белгілі музыканттар қатысып, музыка саласының даму жолын талқылады. Конференция мектептің алғашқы директоры Базылхан Жолымбетовтің 100 жылдық мерейтойына арналған. Замандастарының айтуынша талантты тұлға еліміздің жетекші музыканттары мен мұғалімдерін бір жерге шоғырландыра білді. Бүгінде Жолымбетов қалыптастырған бастауыш білім берудің негіздері өзгерген жоқ, бірақ оқыту әдістері жаңа деңгейге көтерілді. Өзіме бұл конференция арқылы жаңағы өзіміздің алдымыздағы ұстаздарымыздан үлгі алғым келеді, көптеген сабақ алғым келеді. Айтып отыр ғой жаңағы әлемге танытып жүр дейді. Бізде де солай домбырамызды әлемге танытқым келеді. Білім сапасының жоғары деңгейі дәлелдеуді қажет етпейді. Екінші музыка мектебінің түлектері Ресей, Беларусь, АҚШ, Германия, Англия, Италия және Үндістанда еңбек етеді. Шетелдік әріптестердің шеберлік сабақтары мұғалімдер үшін жаңалық емес. Конференцияға қатысушылар шығармашылық тәжірибе алмасты, музыкалық білімнің дамуымен танысты және аймағымыздың мұғалімдердің үздік дәстүрлерін талқылады. Жаңабек Нар, Данил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы әкімінің жүлделері үшін студенттер арасындағы 15-ші облыстық спартакиада басталды. Спорт додасы тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған. Ашылу салтанаты мен жарыс онлайн форматта ұйымдастырылды. Спартакиада спорттың 8 түрі бойынша өтеді. Ол шаңғы жарысы, конькимен жүгіру, қысқы президенттік көпсайыс, кір тасын көтеру, дойбы, тоғызқұмалақ, асық ату және жеңіл атлетика. Пандемияға байланысты көп адамның жиналуына рұқсат болмағандықтан барлық команда өз алаңдарында ойын көрсетеді. Ұйымдастырушылар доданың онлайн форматында өтетіні аса бір қиындық туғызбайтынын айтады. Волейбол, баскетбол онлайнға келмегеннен кейін биылша оны біз доғардық. Сондықтан біз вуздармен бірге отырып, келісім шарт жасадық. Қандай түрлерден бойында ол 8 түрден жаңа жеңіл атлетика бар, гиревой спорт дейміз. Сосын президентская многоборье, лыжные гонки, шахмат, шашки, тоғызқұмалақ, асық ату. Бәрі қолайлы онлайн өткізуге, сондықтан біз себебі сондай алдық. Жалпы жарысқа облыстың 8 жоғары оқу орындары қатысуға ниет білдірген. Әр командадан 43 спортшы бақ сынады. Студенттерді кәсіби жаттықтырушылар бағалайтын болады. Биылғы жылы Қарағанды облыс әкімінің жүлдесіне арналған 15-ші облыстық онлайн спартакиадасын Евнияр Станұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университеті қабылдайды. Студенттерге салауатты өмір салтын дәріптеу, насихаттау, жаңағы күнделікті өмірде жаңағы жастарға спортпен жаңағы шұғылдануын жаңағы насихаттау. Бұл жолы да жақсы нәтиже көрсетеміз деген үміттемін.
Жарыс 22-28 ақпан аралығында өтеді. Спорт додасының жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне кубок, диплом және Евне Арыстанлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінің бағалы сыйлықтары табысталатын болады. Ахниет Пазылова, Данил Тарасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Есеп 7-3. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы павлодарлық Ертісті женді. Өткен демалыс күндері шахарымызда республикалық тұрақты чемпионаттың кезекті кездесулері өтті. Алғашқы шабулды жерлестеріміз бастады. 16-ші минутта Сергей Голоднюк есеп ашты. Алаң иелерінің тағы бірнеше рет мүмкіндігі болғанмен шайбаны көк сызықтан асыра алмады. Екінші кезеңде павлодарлықтар ерекше көңіл күймен шықты. 25-ші минутта қонақтар есепті теңестірді. Бірер минуттан кейін Астоппен ғана Ертіс ойыншылары есепте еселей түсті. Бірақ қарағандылықтар жағдайды тез қалпына келтірді. 31-ші минутта Михаил Рахманов шайбаны соқты. 38 жастағы Вадим Зеленков та Сарыарқа ойыншыларын алға шығарды. Командалар екінші үзіліске 3-2 есебімен шықты. Соңғы үшінші ойында Сарыарқа 4 шайба соқты. Никита Потапов, Никита Анаховский, Михаил Рахманов және Владислав Никулин командасын жеңіске жетеледі. Қонақтар бір рет қайтарма жауап берді. Матч нәтижесі 7-3. Жерлестеріміз келесі ойын сырт алаңда өткізеді. Елордада Қарағанды жергілікті Қар Барысы клубымен ойнайды. Біз барынша тырыстық кешегі және бүгінгі ойындарда. Екі күннен бері ойнағандықтан болар, соңғы ойындарда біраз қателіктер болды. Біздің командада да көптеген өзгерістер болып жатыр. Ойнап жатқан жастар, олардың аса көп тәжірибесі жоқ. Алдағы ойындарда тәжірибе жинап, бұл маусымда жақсы жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Соперник молодой. Қарсыластарымыз жастар. Алғашқы ойындарда қарсылас команда бізге өте күшті қауіп туғызды. Түсініксізде ойын жігіттердің жүйкесін біраз жұқартқанмен алаңды игеріп әкетті. Жігіттер жарады. Команда талантты, шебер ойнады, мінез бар, қимылдарда ширақ. Алайда жақын жерде пас бергенде, шабуыл жасағанда қателіктер болды. Бұл кемшіліктермен жаттығу барысында жұмыс істейміз. Жанкелер үшін тағы бір жақсы жаңалық. Белгілі жаттықтырушы Леонид Тамбиев Сарыарқаның бас бапкері қызметіне қайта оралады. Бұл туралы хоккей клубының баспасөз қызметі хабарлады. Оның басшылығымен 2019 жылы Қарағандыда Петров кубогы өтті. Леонид Тамбиев қазіргі хоккей маусымын Новокузнецк қаласының Металлург командасында бастаған болатын. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуларыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.